Сәлем барлықтарыңызға! Мен Оп-оңай каналының авторы Арайлым. Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер! Бұл YouTube каналды ашуымдағы мақсат: өзім үй жағдайында оңай оңай жасалатын рецепттермен бөліскім келеді. Менің өзім андай бір приправалар, неше түрлі приправалар қосып, қоспаларды қосып, бір қиындатып жасайды ғой, ондай тағамдарды өзім жасағанды ұната қоймаймын. Үй жағдайында барлық жерден оның құрамы табылатын, оңай, тез жасалатын және де енді үйреніп келе жатқан қыз келіншектер болса, кішкене қыздар болса, солардың барлығына қолжетімді рецепттермен күнделікті бөлісіп отырамын. Менің каналымда «мен бұл рецептті жасай алмаймын» деген болмайды ғой, барлықтарыңыздың қолдарыңыздан келетін рецепттерді үйрететін боламын. Өзімнің мамандығым мұғалім, қазіргі таңда декреттегі демалыстамын. Үйде құр отырмай, өзімнің бар білгеніммен қыз келіншектермен бөліскім келеді және де қазақтың, қазақша YouTube каналдың дамуына өз үлесімді қосқым келеді. Ең бастысы, өзіміздің қарапайым қазақ тілінде. Достар, осы каналға тіркеліп қойсаңыздар, алдағы уақытта сіздермен күшті күшті рецепттермен бөлісемін. Өте оңай, барлық жерде табылатын заттардан өте оңай рецепттермен күнделікті бөлісіп отырамын дәл осы ас бөлмемде. Міндетті түрде каналыма тіркеліп, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Сіздермен қоштаспаймын, видео рецептте кездескенше!